Білім гранттарын сауатты бөлмей, басы дауға қалған білім министрлігі ашуын мектеп директорларынан алмақ. УБТ-нің шекті межесіне жете алмаса да, грант иеленген үздіктер бойынша жаппай тексеріс басталады. Алдағы аптадан бастап, түлектері алтын белгі иеленіп, ұлттық бірыңғай тестілеу барысында төмен нәтиже көрсеткен мектептерде тексеру жұмыстарын жүргізе бастайды. Бұл тексерістің нәтижесі түлектерге әсер болмайды. Алайда белгіні тағайындау барысында құжаттарды бұрмалау фактілері анықталған жағдайда мектеп басшылығына қатаң шаралар қолданылады. Ал білім және ғылым министрлігі грант тағайындау кезінде қателікке бой алдырғандарын мойындады. Сондықтан жоғары бал алса да тегін оқусыз қалғандар бойынша қосымша тізім бүгін жарияланды. Білім министрлігіне басып кірмек болған ата-аналардың айқайынан кейін ведомство тағы 1,5 грант тауып отыр. Сөйтіп жағдайды ушықтырғысы келмеген министрлік талапкердің мәселесін шешіп берді. Жауаптылар келесі жылы реформаланған білім туралы заңына қатысты ешқандай сұрақтар болмайды деп үміттенеді. Сондай-ақ заңды биыл бекітсе, алтын белгімен ауыл квотасына бөлінетін жеңілдік алынып тасталады. Яғни ұл-қыздар алған ұпайына қарай тегін оқуға түспек. Ал биыл грант бойынша сұрағы барлар әлде ұлттық тестілеу орталығындағы қабылдау бөлмесіне өтініш тастай алады.